Сәлеметсіздерме? Бұл менің приносит близ бесценную благодать өлеңімнің қазақ тілінге аудару әрекетім. Здравствуйте, это попытка перевести на казахский язык мое стихотворение «Приносит близ бесценную благодать». Баяу жел бізге рақат берді. Баяу жел бізге рақат берді. Жел әрқашан жаздық кеште күткен. Жеңілдету деп шығаруым күшті. Құз жолы аспанда өте көркем. Әлеміміз тым күрделі, тым жай. Әлеміміз жақын, әсем, үлкен. Бәрі істер қиын, яқи оңай. Терең ұйқым келіп жатыр екен. Ал жазғы жай ұйқымның алдында еске алуда бетер ой туады. Өткен кеткен туралы қиялда келер жағдай түрлі мүмкін болады. Өмірімде неше кісі қайтқан, өткенге жөнілген тет көрінді. Ал тағдырым қатты емес соққан. Егер достар болса, оңай болды. Мен бұрынғы мәселелер өзім шешкенмін, қателерім тым үлкен. Мен достарымның мейірімі көрдім. Олар ісімді, сөзімді білген. Әрбір кісі өлшеусіз қымбатты. Біз асығып, үсігіп көп жүреміз. Бірақ өміріміз аз уақытты. Біз тірі кездесу жирақ келеміз. Бізге тағдыр кейде сыйлық берген. Қысқа минуттар, құм қиыршықтар. Қатесіз жолығу сәт өмірге. Ғажап сәт кіргізейік жан достар. Ал орысша на русском приносит близ бесценную благодать. Приносит близ бесценную благодать, что в жаркий вечер здесь всегда желанно, и облегчение вздох не передать. В окне путь млечный, мне же в путь к дивану. Наш мир столь сложный и такой простой. Наш мир столь тесный, но влекут просторы. В ажуре все дела и в них простой. В ночной прохладе я забудусь скоро. Но я перед обычным летним сном пройдусь в воспоминаниях по лицам. И в грезах об ушедшем, о былом, я знаю, может всякое случиться. Эх, скольких возвращала жизнь когда. Казалось мне, что те пропали в прошлом. И я держал судьбы любой удар, покуда знал, что всеми не был брошен. И хоть решать я сам свои вопросы стремился и ломал порой дрова, мне жизнь пустить не дали под откос те, кто знал мои дела, мои слова. И каждый мне из них безмерно дорог. Хоть вечно мы бежим, спешим, снуем. Я знаю, что наш век земной недолог. Как хочется увидеться живьем. Порой судьба давала нам подарок. Минуты, как песчинки, уделить. И встречу жизнь писать, чтоб без помарок и чем-нибудь приятно удивить.